Әрқашан еліміз тыныш болсын, ауылымыз көркейіп дами берсін. Сіздердің бірліктерің, ынтымақтастықтарың артып, мынау кейінгі өсіп жатқан жастар елдің болашақтары, солардың бақытты балалық шағы болсын. Мерекелеріңіз құтты болсын. Соңғы салтанатымен тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Енді осы микрофонды пайдалана отырып, біздердің 40 жылдықтардың алып келген сыйлықтары бар еді. Мектеп ұжымына, жаңа мектепке, және осы ауылдың балабақшасына, балабақша мектеп директоры келе қойсаңыз. Подаркымыз біздің жаңағы музыкалық орталық дейді, бұл жерде.